Ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңыз? Бүгін менде видео біз қайтадан шексіз паркурдың екінші частына қош келдіңдер. И біз қайта бұл ойынға оралдық. Иә, бүгінгі видеода біз шексіз паркурды қайта ойнаймыз. Сіздер видео бастамастан ана жазып лайк, тіркелмесеңдер тіркеліп, каналға тіркеліп, не айтып кеттім, короче, 200 подписчикке өте аз қалған болатын, сондықтан да жеткізуді ұмытпаймыз. 200 подписчикке жеткізсеңдер, білесіңдер, керемет бір қызықты зат болады. Иә, легенда. Так, опана, мына жерге дұрыстап тұрып секірейік. Опана, былай. Үп, ей, мал, күтетін дұрыстап, ана дұрыстап секіріп алайын. Так, дұрыстап секіреміз мына қарай. Ё-моё, мынау шығып кетті, достар, қолым кетіп қалса, кешіріңдер. Так, былайынан, осылайынан, осылай. Тупо ана дұрыстап қолды қайтадан шығарып алайыншы, құрсын. Қол сызу өткен біртүрлі болады екен. Спаун қоямыз. Бір минуттың бәрін мына паркурмен өткізсем, білмеймін мен. Бір видеоның бәрін мына паркурмен өтсе. Ай, білмеймін. Жалпы өту мүмкін, достар, себебі менің контролім қуып кетті, достар. Себебі мен дейтін өзім контролімді, достар, байқамай құртып алдым. Иә, достар, малмын мен. Қарасайшы, не қылып жатыр мына контроль, қатып қала береді мына контроль ше. Мынаны қара, мынаны қара, мына қимылдауын қара, мынаны қара, міне, көрдіңдер ма? Хоппа, все нормально, секірдік. Тез 2 минуттың бәрін, мынаның бәрін өтіп отырамын ба? Ё-моё, сендерге бұны көрсетіп неғыламын, достар, дұрыс па? Өтіп тастағаннан кейін көрсетемін. Қайтадан кнопка қолымды осылай ойнасам, мен жақсы өтіп қояды екенмін ғой. Короче, достар, мен мынаның бәрін өтіп тастадым. Вот, ё-моё, сендерге неге көрсетпедім, достар, білесіңдер ма? Себебі, достар, оның бәрін көрсетіп отырғанша, достар, менің уақытым бәрі кетеді. Мен бұдан бұрын бұны бір рет түсіріп көрдім, короче, сол кезде жаман, в общем, не болды, короче, айтсам болады ма? Короче, мынаны қараңдар, осындайықта, короче, не болып қалғанын айтайын. Ну, короче, бітіп қалды запись. 9 минут, 9 емес, 6 минутта ма, бітіп қалды, короче, запись. И потом сондай бір бәле болып қалды. Енді бірдеңе тез өтіп тастай салайын жақта. Я хорош. Уника между нами. Нами. Қайтадан спаун поинт қою әдет болып кетті ғой. Ла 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 ла. Так, спаун поинт қоямыз. Хоппана, опа, әні, өттім, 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 достар, өттім. Наконец-то видео, наконец-то өтіп жатырмын, достар, мен дейтін. Иә, біз қайтадан келейік, қазір өзі қосамын. Короче, мен мана нені өтіп, мына жерге қайтадан спаун поинт қой. И ой, ё-моё, қатып кеткен емес Майнкрафтта, бля, ана, ой, бля деген үшін кешіріңдер. Короче, мына лаунчер дейтін кәдімгідей қатып, надоел шығарып жатыр уже. Ой, ё-моё, не қатады мына жерге жеткен кезде? Ух, все, 45, достар, әні, 45-уровень, наконец. Ну, какой то бір бәлені өттік, енді ары қарай өтеміз, достар. Ё-моё, сіздер видеоға лайк басқан, тіркелік осы өткенім үшін, достар, мен өте қатты қуанып тұрмын кәдімгідей. Себебі бұл дейтін менің нервымды. Сендерге бұл жай ғана 4 минут болып өткен болар, ал негізінде бұл кәдімгідей 5 сағат өттік дейтін. Иә, егер, достар, мен жаққа секіре алмай қалсам, мен малмын десем, дәл секір, дәлме дәл айтып ойлап. Так, мен егер мына жерге секірсем, мен малмын. Ой. О! Давай. О, әні. Әні, достар, әні. 46-ға келдік біз дейтін уже. 46-ға келдік. Опа, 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 әні. Все, 47-ге келдік. Изи болып жатыр. Че-то паркурларымыз біздің төбеге шық деп жатыр бізге. Так, шығамыз төбеге. Негізі жалпы ойындар дейтін өте қызық екен, базар жоқ, достар. Мә, құлап қалған ес. Ой, бу, мынаның бәрін қайтып өтемін ба, не? Ладно, кеттік, қайтып құлап қалған болмады енді. Мә, құлап қалған болмады, достар, мен дейтін че-то. Ей, мына жынды ма? Құлап қалған болмады, достар. Так, 33 рет өліп қалыппын ғой уже, достар, менде. Анау ғой мен ерімшкен явно. Ей, мынау қуама, ана жерге жеткен кезде не болып жатыр? Менде барьер тұр ма? Барьер болып қала ма? Не қылған ана жерде? Жетпейсің ғой бәрібір де. Қазыбек натуре. Судан шығу да бір азап. Ә, все, болды, өттік. На скорости өтіп тастадым ғой, достар. На скорости өтіп тастау керек мұндайларды. Ой, блин. На скорости, ә, саған на скорости көрсеттім ғой мен, сосын. На скорости көрсеттім ғой, міне. Осындай тек на скорости деген зат. Опа, все. Ой, ё-моё, ана кетік несін еді? Блокқа тиіп кеттім, достар. Мен қайда бір блокқа тиіп кеттім. Иә. Ой, құрсын, достар, мына мышка басмай жатқан енді. Жынды ғой, жынды, достар, жынды ғой. Жынды. А, все нормально. Пожалуйста, жете қойшы. Ой, ё-моё. 7 минут болды ма, не? Ой. Так, достар, кімге осы видео ұнайды, каналға тіркел, арна жазыл міндетті түрде. Себебі дейтін өте көп нервті ішкен затым менің осы шексіз паркур. 8 минут болса екен, видео бітіп қалуы мүмкін. Сондықтан да мен дейтін қазір сәл опасяндау тірлік істеуім керек. Мынаны тез өтіп тастауым керек. Жоқ, біз осы жерде тұрып қалдық. Иә, вертолетте тұрдық па? Иә, осымен да видео аяқтайын. В общем, достар, сіздермен болған мен Солбай Диас. Егер осы видео ұнаса, тіркеліп, лайк басып, каналға тіркелейік. Сендермен болған Солбай Диас. 2-3 подписчик жетсек. Егер төртінші часть қалсаңдар, осы видеоға небәрі 21 лайк жинайық. Сендермен болған мен Солбай Диас. Пока-пока. Чао.